Өткен аптаның 6-шы күні жылдағы күзгіде ізгі дәстір бойынша қалалық әкімдіктің ұйғарымымен және жергілікті көпшіліктің бір адамда жұмылуымен қалалық сенбілік ұйымдастырылып, шаһарымыздағы бірқатар саябақтар мен көшелері жинастырылды. Және сол сенбілікке біздің телеарнамыздың тілшілері де барып білген. Зашаған кентінің көктем, Арман, Кеңдала шағын аудандарына 2000 көшет егілген. Тазалық шарасы тілші материалында толығырақ. Болашақта 2000 түп терек зашағанда жай қалып тұруы керек. Себеп өткен сенбіде жалқаулықты күшке жеңдірі, күзгіде ізгі іске жеңдіре, қалалық әкімшілік пен басқа да басқарма мамандары бастап бір кереметті зашаған кентінің көктем, Кеңдала, Арман шағын аудандарына 2000 түп терек екті. Бүгін міне көріп тұрғандарыңыздай күзгі сенбілік өткізудеміз. Сенбілік аясында күзгі терек көшеттерін отырғызып жатырмыз. Бұл жер өте көгалды және құнарлы жер. Біздерге қалалық әкімдікпен басқа да басқармалармен жол пайдалану мекемесі қол ұшын беріп көмек көрсетуде. Шаһарымыздың жобалық сызбасынан бір айқын, аумағы 3-4 шаршы шақырымды құрайтын Мұрат Мөңкеұлы көшесі бойындағы осынау алаңқайда болашақта тұрғындар саялап дамылдар, бер жағы 10-шы мектептен бастап ар жағы Айтқұлов көшесіне дейін үлкен саябақ салынар. Сол кезде мына мамандар бұл біздер еккен терегет деп еске алынар. Мы сами пришли. Біздер бүгінгі сенбілікке өте бір белсенділікпен көтеріңкі көңіл күймен қатысып атсалысудамыз. Табиғат ананың бізге берері көп, сондықтан біздер оны қашанда аялап күтуіміз керек деп білемін. Осындай игі шаралар көбірек болса, біз қатысуға әрқашан даярмыз. Тура осы жерге өсіруге бірнеше түп көшеттер егілген болатын былтырда. Бірақ олардың көбі көктегеннен көрі өлі, аяққа тапталып солып қырқылған. Бұл көшеттерде солардың кебінге емес адам тимес үшін керек-ау бақылап баптайтын бағыман бір тұлған. Жандос Хамза, Дәурен Дүйсенбеев, Александр Гарабров, ТДК 42 телеарнасы.